Ассаламу алейкум, барша қазспорт арнасының көрермендері, барша волейбол сүйер қауым қазспорт арнасының тікелей эфирінде. Ұлттық лига волейболдан әйелдер арасында Қазақстан чемпионаты, Талдықорған қаласы және жастар спорт сарайы. Алтай және Алматы волейбол командалары арасындағы кездесу қазір міне санау сәттерден кейін басталады. Бұл әрине биылғы чемпиондыққа бірден бір үміткер командамен. Первая подача в этом матче. И у нас начался он атакой Алматы. Но хорошо работает прием. А Наркулова, капитан команды, лидер нашей сборной, приносит первое очко для своей команды в этом поединке. Басында өте жақсы бастаған еді Алтай. Қожамберден алған пасы Мажега. Бекет орнында. Пас. Соққы. Блок. Байгинге жазылады қазір. Алтайға, yeah. 4-7. Розыренкова жалғыз өз блокқа шыққан еді, бірақ оның ешқандай пайда болған жоқ. Сана. Қожан Бердина. Блок. Және 25-17. Бірінші кезең осылайша аяқталды. Но здесь сейчас самая важная задача для Юлии Токшевой — взбодрить, смотивировать своих волейболисток на отчаянную, равную борьбу в матче с основными претендентами на медали чемпионата Казахстана. Попадает Кристина Белова ровно на заднюю линию. Варяться в атаке — именно проблема сейчас в этом. Уже медленно отдает и в шестую зону, и в четвертую, и во вторую стала отдавать, но не могут найти свой удар волейболистки Алматы. Просто скидка, здесь ошибается. Ошибается уже медленно, но благо все завершилось благополучно для ее команд. Яна Петренко. Пикет. Соққы. Асыру керек. Розыренкова. Абулдада, Сыраяшкина, Пенжебаева, Зарина, Мадина Бекет, Зарина. И до баланға түсті. Есеп 25-17. Осылайша бұл ойынның екінші партиясында тура бірінші кезеңдегі есеппен аяқталып отыр. 25-17, 25-17. Ойнау керек, ойнау керек. Қолдарда келіп тұр, міне, осы деген соққылар бар. Бұршыш назарларыңызды. Өте жақсы соққы.
Бұл жерде 18 нөмірдегі Анастасия Коломоец. Очки у Алтая, у этого Алтая. Майра Колдина. 87-го года. Майра. Хорошая подача. Довольно хороша у Алтая. Маркулова бьет 6-й зоны. Справляется сама же Майра с этой атакой. Сыроежкина успела сохранить мяч в игре. И смотрите, как это ходит Майра Колдина. Очень хитро. Ну, блокаут, блокаут. Дықылауы өзі қазір енді. Ойын, допты ойынға қосады. Разренкова, Сыраешкина. Кенжебаева дайындалды. Ирина! Жоқ, ойын жалғасады Клименко. Разренкова. Жаман емес. Мейстер. Зарина! Қандай жойқын соққа. Ал қазір Разренкова тарапынан болама. Аут. Есеп 25-13. Осымен матч аяқталды. Қадірменді көрермендер. Алтай жеңімпаз, Алтай 3-0 есебімен ұтты қарсыласын. 25-17, 25-17 және 25-13 деген есеп тіркелді. Сонымен құрметті көрермендер, матч та аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет. Қазспорт арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.